بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم وبر وبارك وعظم وعلى آله وصحابته والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату. Құрметті бауырлар, біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның сипаттары мен есімдерін баяндаудамыз, жалпылама мағынасын беруге тырысып жатырмыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның есімі, сипаты Сайидуна Мұхтар, таңдаулы, Мұстафа, Мужтаба, Мунтақа, осыларға ұқсас, мағыналас. Лианнаху мұхтарун миналлах, таңдаулы, ол өзін таңдаған жоқ, біз оны таңдаған жоқпыз. Ол таңдаулы Алла тарапынан. Демек, Алла оны таңдағандықтан таңдаулы. Ва ваджадака даллан фахада. Духа сүресі 7-ші аят. Көпшілік айтады, немесе көпшілік ойлап қалған, пайғамбарымыз адасып жүрген жоқ, адаспаған, бәлкім не істеген, жаратылыстың арасында араласып жүрген. Араласып, жаратылыстың ішінде. Міне соның арасынан таңдап алған. Демек, даллан деген сөз Фатиха сүресіндегі валаддаллин деген мағынаны бермейді, адасып жүрген. Алла сақтасын. Бәлкім араласқан. Жаңбырда аспаннан тамшылаған жаңбыр жерге түсіп топыраққа араласқандай, араласып кетті, сіңіп кетті. Сүтке құйылған су сияқты араласып кетті, сіңіп кетті. Адамдардың ішінде, көпшіліктің ішіне кіріп кеткен кезде араласып көрінбей кетесіз. Міне, адасып кеттіңіз. Қай мағынада? Ішіне кіріп кеттіңіз, араласып кіріп кеттіңіз. Сондай-ақ ер адам әйел адамға махаббат қояды. Махаббаты соншалық қатты болған, күшті болған соншалық адасады. Қай мағынада? Сол сүйгеннің жолында кетеді. Тым көбірек махаббат қояды. Талаптардан да асып кетеді. Міне, әрбір сөзі махаббаты болып кетеді. Сонда ол адасқан жоқ, бәлкім несті араласып кетті. Соның ішінен таңдаған Алла екен, пайғамбарымыз таңдаған, соған ишарат болған сипат есім Сайидуна Мұхтар. Міне, демек, Мұхтар деген есім, ол керемет есім екен, сипат екен, кімге арналған, кімге айтылған? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның сипаты, есімі Мұхтар екен. Демек, біз бұл есімді біліп жүру керекпіз, бұл есімді қастерлеп, тиісті орнына қолдану керекпіз. Ихтияр деп жатамыз. Міне, араб тілінен енген екен, араб сөзі. Келесі сипат, келесі есім Сайидуна Ажир. Ажир дегеніміз үмметін тозақ отынан алыстатушы, үмметін тозақ отынан құтқарушы, тозақ отынан алалаушы. Алалау дегеніміз тез түсірмей, алыстатып, аман алып қалушы. Ажир. Келесі сипаты Сайидуна Джаббар. Джаббар дегеніміз, бұл жерде Алла тағаланың сипаты, сол сипатпен сипатталады. Қай мағынада? Алланың дұшпандарына, қарсы келгендеріне, күпірлік қылғандарға Джаббар. Қай мағынада? Қарсы келуші, қаттылық қылушы. Сондай-ақ жүректері сынып, қайғы, уайымға түскен пенделерге жұбаныш болады. Жұбаныш. Оны араб тілінде жәбір дейді. Жәбір дегеніміз сағы сынған адамның сағын жөндеп шабыттандырып жеретін, жұбатып жеретін адамды айтады. Кім екен ол? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Ва ма анта алейхим биджаббар. Сен оларды несе алмайсың? Күшпен, жәбірлік көрсетіп, мәжбүрлеп несе алмайсың, тура жолға салай алмайсың. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Джаббар деген сипатпен сипатталады. Қай мағынада? Иман еткендерге емес, тәкаппарланбайды. Бәлкім бұл сипатын кімге көрсетеді?
Алланың дұшпандарына, сондай ақ иман еткендерге, зұлымдық қылып иман еткендерге, қастандық қылғандарға пайғамбарымыз бағана сипатын көрсетеді. Сайидуна Абул Қасим неге көрсетеді? Бағана айттық, сондай ақ қайталанып жатыр. Пайғамбарымыз Алланың сипаттарын іске асырады. Қай мағынада? Біз сол сипаттарын көре отыра Алланың қандай ұлық екенін сезінеміз. Мейірімділігін көреміз пайғамбарымыздың мейірімділігінен. Алла тағаланың құдірет есі екенін көреміз пайғамбарымыздың қолынан. Қай мағынада? Саусақтарынан су шықты. Қай мағынада? Аз болып жетпей тұрған азықты көбейтті. Қай мағынада? Саны аз 313 адам 1000-ға жуық адаммен соғысты. Қай мағынада? Бір уыс топырақты алады да, ар жақта жатқан арада қаншама алыс, километр алшақтық бар. Сонда да бір уыс топырақты шашады, ар жақта жатқан қарама қарсы бетте жатқан әрбір мүшриктің көзіне кіреді. Құдірет есімі. Міне соны көрдік Мұхаммедтен. Мұхаммед бұны жасап тұрған болса, ол жаратылған Алланың құлы, өзі де солай деді. Алла оны істеп тұр ғой. Сонда Алланың құдіреті қандай шексіз деп біз Аллаға айтамыз. Келесі баршамызға мәлім есімі, сипаты Сайидуна Абул Қасим. Қасим, Қасымның әкесі. Демек, араб тілінде баланың есімін айта, әкесі деп айтады. Сонда бәленшенің әкесі деп пайғамбарымызды меңзеп жатыр. Қасым деген баласы болған Хадижа анамыздан туған, немесе Хадижа анамыз дүниеге әкеліп берген. Хадижа, Алла разы болсын, анасы ұл баласы жағынан тұңғышы. Пайғамбарымызда 4 қыз, сосын 2 ұл бала болған. Соның алғашқысы тұңғышы Қасым деп жатады. Әл-Қасим. Қасым дегеніміз тілдік мағынасы жүгінсек, бөліп беруші, үлестіруші, реттеуші деген сөз. Міне сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бағанағы баланың әкесі болғандай тікелей мағынада. Тілдік жағынан алсаңыз, руханият жағынан алсаңыз, Алла тағала тарапынан бізге келген, Алла берген нағметті реттеп бөліп беруші, үлестіруші Мұхаммед пайғамбарымыз. Сонда үлестірудің әкесі деген сөз. Яғни бір істі бастап, соны иеленген болса, соның шебер болған болса, біз айтамыз, ананың әкесі деп. Мағынасы әкесі емес, соны бастап кеткен, бірінші болып істеп кеткен. Доптың әкесі дейміз. Доптың әкесі дегенде допты туған жоқ, мағынасы сондай шебер ойнайды, допты игеріп меңгерген соншалық әке болып кеткен да. Ананың әкесі деп жатамыз. Мағынасы сонда сол істің маманы, шебері дейміз. Сонда Қасымның әкесі бірінші баланың әкесі меңзеп жатырмыз. Сондай-ақ ненің иесі деген сөз, реттеушінің иесі, үлестіруші деген сөз. Келесі сипаты пайғамбарымыздың есімі, ол да баласына қатысты. Келесі баласы 40-тан кейін сүйген, сол себепті 40-тан кейін сүйгендіктен соған қарап ырымдап қойды дейді, берекесі болсын деп. Сайидуна Абу Тахир. Тахир, тазаның әкесі. Сонда екінші баласы, ол 40-тан кейін сүйген. 40-тан кейін дегеніміз пайғамбарым айтқаннан кейін сүйген. Оның есімі көп, ол баланың есімі Тахир деп жатады. Аталу себебін түсіндірдік. Ақыл тоқтатқаннан кейін сүйгендіктен деп қойды деп айтады. Немесе тазалық келгеннен кейін деп айтады. Негізгі ол баланың есімі, негізгі есімі Абдулла. Қалған балаларының ұлының есімі Қасым болса, міне осы 40-тан кейін сүйген баласының есімін Абдулла деп қойған. Міне сол баланың есімі Тайиб, әдемі, таза, көркем, әсем деген сөз. Сондай-ақ Тахир. Сонда бір бала 3 есіммен аталып тұр. Осыны ажырата білмеген кейбір ғалымдарымыз пайғамбарымыздың өмірбаянын баяндаған кезде әрбіреуін жеке-жеке бала қылып есептеген. Сонда пайғамбарымыздың баласы 2 ұл бала, 4 қыз бала, 6 болса 8-ге дейін апаруы себептер осыдан деген. Әрбіреуін жеке-жеке есептеген жоқ. Жеке-жеке ұл бала сүймеген, бәлкім бір баласының бірнеше есімі болған. Содан кейін Ибрахим есімді ұл баласы болған, ол анамыздан емес, оны дүниеге әкеп берген, исламды қабылдаған күн. Сол себепті балалардың қатарына кіре бермейді. Жалпылама бала деп айтады, бірақ басы бос, азат
анадан келмегендіктен балаларының қатарына көп қоса бермейді. Абу Тохир, демек тікелей мағынасын алсақ, Хадижа анамыздан сүйген ұлдың, баланың аты Абдулла ат-Тахир немесе Тайиб. Екінші, моральдық, руханият жағынан алсақ, тілдік мағынасын алсақ, тазалықтың әкесі. Мағынасы тазалықтың иесі сол. Қай мағынада? Пайғамбарымыздың қаны таза, еті таза, сүйегі таза, анасы таза, әкесі таза, атасы таза, апасы таза. Тазалығы соншалық, 20 атасы Иса алейхиссаламға дейін, ары қарай Исмаил алейхиссаламға дейін барлығы таза. Сөйтіп пайғамбарымыздың мына тегі шежіресі қаны адам атамызға дейін барады. Пайғамбарымыздың қанында анау жоғарыда тұрған ата бабалардың ішінде, апалардың ішінде зина жасаған ешкім жоқ. Арсыздық жасаған ешкім жоқ. Жеңілтектік жасаған ешкім жоқ. Арақ ішкен жоқ. Қанында, пайғамбарымыздың қанында. Ауру, мен ауырған. Кемел болмай, мүгедек болып туған, қанында жоқ. Құмар ойын ойнаған, қанында жоқ. Сондай жынды болған қанында жоқ. Қаны таза. Сондай қанында құлдық та жоқ. Пайғамбарымыз қанында ата бабалардың біреу құл болған екен. Сондай ата бабалардың біреуі анау тіпті адам атамызға дейін пайғамбарларымен бәрін қосқан кезде қанында пұтқа табынған, Аллаға серік қосқан біреу жоқ. Мүмкін емес. Міне сонда тазалықтың әкесі, тазалықтың өзі. Ойы таза. Сондай бала шағаларының барлығы хеметкен таза. Аналарымыздың барлығы таза. Жатқан жері таза. Үй таза. Ішкен асы таза. Ішкен суы таза. Ауасы таза. Сондай пайғамбарымызды дүниеге босандырып алған сол кездегі әйелдер де таза. Соншалықты таза болғаны, аттарының өзі таза болған. Суайба. Сауап деген сөзден шыққан. Сауап. Сосын анасының есімі қандай? Амина. Әкесінің есімі қандай? Таза. Абдулла. Көкесінің есімі қандай? Абу Талиб. Атасының есімі. Сондай ақ пайғамбарымызға бірінші болып иманды қабылдағандар қандай? Али. Таза. Қыздары қандай? Таза. Досы, серігі, көршісі, уәзірі Абу Бәкір. Таза. Омар. Таза. Сахабалар иман еткен. Таза. Заманы таза. Ғасыры таза. Соғысы қандай болған? Таза болған. Пайғамбарымыздың қолынан ешбір адам өлмеген. Пайғамбарымыз ешкімнің қанын төкпеген. Таза. Жерленген жері, жер бетіндегі ең таза жердің бірі Мәдина. Үммет қандай? Әлбетте, айтқанымен жүрсеңіз, ең таза үммет. Күдіксіз. Діні қандай? Діні ең таза. Міне, ойы қандай? Сөзі. Тәні қандай? Өзінің болмысы тап таза. Себебі Алла тағала өзінің құзырына кірді кіргізбейді. Біз білеміз, иман еттік, солай өтеміз, ұстанымымыз сол. Пайғамбарымыз Исра Ми'раж оқиғасында сол тәнімен барды. Ұйықтап, ұйқылы күйде емес, түс әлемінде емес, жанын тастап, немесе тәнін тастап жаны кеткен жоқ. Бәлкім сол киіммен, сол күймен, сол тәнмен, сол аяқ киіммен ұйқыдан тұрып періштелердің серігімен Алланың құзырына кетті. Тіпті періштелердің өзі Сидратул Мунтахадан өте алмады. Алланың құзырына, ешкім білмейтін жерге, ешкім бармайтын жерге, бармаған жерге жер деп жатырмыз. Жердің өзі дұрыс емес, бірақ сөз болмағандықтан түсінікті болсын деп жер деп жатырмыз. Алланың құзырына сол аяқ киіммен кірген. Ал Алла субханаху ва тағала тілдесу мәртебесіне ие болған, сондай құрметке ие болған пайғамбарлардың ішіндегі Муса пайғамбарымыз, Алла оған не деп айтты? Я Муса, сен қасиетті сайда тұрсың. Мен сенің жаратқан Раббымын, сен менімен тілдесіп тұрсың. Анау аяқ киімді шеш деген. Аяқ киімін шеш деген бұйрық келген кезде, аяқ киімді лас, бір нәжаса болған жоқ, Алла сақтасын. Айтпағы, менмендігіңді, кібірлігіңді, мен пайғамбармын дегеніңді аяқ киіммен бірге шешіп таста деген сөз. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Алланың құзырына аяқ киіммен кірген. Себебі пайғамбарымыз әдептің шыңына шыққаны соншалық, тазалықтың шыңына соншалық
тазалаудың өзін қажет етпеген. Міне сонда тазалықтың иесі әкесі кім? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Демек таза өмір сүрмеңіз келсе, ал тазалықта бақыт бар, тазалықта жетістік бар, тазалықта мән мағынаның барлығы бар, тазалықта өмірдің мағынасы бар. Кімде кім таза болып өмір сүргісі келсе, таза болып Алланың алдында тұрғысы келсе, міне тазалықтың әкесі болған, ол тазалықтың негізі өзі болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бару керек. Келесі есім, ол да сол балаларына қатысты, Сайидуна Абу Тайиб. Демек Ат-Тахир баласының есімі, бір баласының. Тайиб сол баланың есімі, әдемі, әсем, айбат деген сөз. Сосын Абдулла, 3 атау, 3 есім бір баланың есімі. Хадижа анамыздан туған, дүниеге келген. Келесі есімі, ол да ұл баласына қатысты, бағана айтып кеттік, Сайидуна Абу Ибрахим, Ибрахимнің әкесі. Алла тағала пайғамбарымызға бұл ұлды нәсіп етеді, бірақ мысырлық, қипти, Мәрия, Мәриям емес, Мәрия. Бұл кісі Египетте туған, Египетте, Мысырда, нақты айтқанда Бәхнаса деген жерде туған, сол жердің ханшайымы болған, тек дәулеттен шыққан, бірақ сол Мысырды билеген патша жаулап алады да, сол елді мекеннің сұлуларын, тек дәулеттен шыққандардың бәрін өзіне күң қылып алады. Кейін оқиғаны қысқарта айтсақ, пайғамбарымызға бұл не болып келген? Сыйлық болып келген. Жолда келе жатқан кезде сый болып ұсынылады, пайғамбарымыз сыйлық қылып ретінде беріледі. Кейін жолда келе жатқан кезде сахабалардың әсерімен пайғамбарымызға жетем дегенше исламды қабылдаған. Өз жалғыз келмейді, бәлкім сіңілісі немесе әпкесі Сириннен келген. Пайғамбарымыз Сиринді алады да, ақыны қасында жүрген шешен Хасан ибн Сәбитке береді, радиаллаху анху, ал Мәрияны өзіне алады. Ал Ибрахим, Алла тағала разы болсын, мейірім етсін, пайғамбарымыздың баласы 16 ай немесе 17 айдан кейін қайтыс болады. Анау 8 жасында, немесе 9 жасында, немесе 7 жасында қайтыс болыпты. Пайғамбарымызға Жибрил алейхиссалам келіпті, келіп қоштас, осындай болды, енді Алланың бұйрығы, мен тек бұйрықты орындаймын, менде қауқар жоқ, сондай қоштасып ал, мен онда өзім жеткізейін, сен оны қинамай алшы, ертең екеуміз жолығамыз, бұл уақытша деген сияқты қимастық болды. Жибрил алейхиссалам сондай әрекет жасады деген оқиға немесе бұндай хадис тоқыма, негізі жоқ болып есептеледі. Бұны айту да дұрыс емес, олай сену де дұрыс емес. Алла сақтасын, адасушылыққа, имансыздыққа апару мүмкін. Пайғамбарымыздың есімі Ибрахим, қай мағынада? Ибрахимнің әкесі. Міне, келесі есімі, сипаты Сайидуна Мушаффа, лианнаху әл-мушаффа бил-халаиқи яумил-қияма. Мушаффа дегеніміз шапағат етілуші. Яғни Алла тағала Мұхаммедті қолданады шапағатқа. Шапағат жасаушы емес, шапағат етілуші. Сонда пайғамбарымызды Алла қолданады шапағатқа. Арнайы, көрдіңіз бе? Сонда өзі мен шапағат болам деп тұрған жоқ, мен шапағат болдым деген жоқ. Алла оны шапағатқа қолданған, шапағатқа лайықты қылған. Келесі есімі Сайидуна Шафия. Міне, жаратылысқа шапағат етуші енді. Шафия шапағатқа өтеді, арашаға түседі, шапағатына қамқорын алады. Келесі есімі Сайидуна Салих, жарамды. Жарамды дегеніміз түзу деген сөз, дұрыс деген сөз, иә? Лианнаху салих ли адаи ма унзила илейхи ва салих ли ядай. Қай мағынада? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Алла жүктеді дінді, шариғатты, аманатты. Міне, сол аманатты жүктемені, иә, көтеріп алып кетуге, апарып тиісті орнына жеткізуге жарамды болған. Соған лайық болған. Сондай-ақ хидаятқа, тура жолды бастауға да пайғамбарымыз жарамды. Соған жарап тұр, лайық болып тұрған. Міне, пайғамбарымыздың сипаты салих, жарамды, лайық. Келесі есімі Сайидуна Муслих. Муслих дегеніміз жөндеуші, бұзылып қалған нәрсені реттеуші.
жөніне келтіруші, қалпына қайтарушы, жөндеуші, реттеуші. Сонда пайғамбарымыз сөйтіп бұзылған, кірлеген, дат басқан, шытынап жарылып кеткен жүректерді реттейді, жөндейді, дұрыстайды, бүтіндейді. Сондай-ақ ақыретімізді реттейді, бүтіндейді, толықтырады, жөндейді. Сонда дүниемізді реттейді, бүтіндейді, дұрыстайды, жөндейді. Сондай-ақ ақыретімізді жөндейді, бүтіндейді, дұрыстайды. Демек, пайғамбарымыз қандай? Өзі жарамды, салих, сондай-ақ не істейді? Екі дүниемізді, немесе өмірімізді, ақыретімізді не істейді? Дұрыстайды, реттейді. Демек, дұрысталғыңыз келсе, өміріңіз тура жолға түссін, реттелсін десеңіз, кімге барасыз? Соны реттейтін муслих, жөндеуші, дұрыстаушы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға барасыз. Демек, пайғамбарымыз тапқан адам ол дұрысталған адам. Пайғамбарымыз тапқан адам ол өмірін реттеген адам. Келесі есім пайғамбарымыздың сипаты сайидуна мухаймин. Мухаймин дегеніміз бақылаушы. Алла да бақылайды, бірақ арамызда жүріп бақылайтын. Кім екен? Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Сол Алла тағаланың сипатын орындаушы, сол сипатты көрсетуші. Сол сипатын біз көре аламыз кімнен? Пайғамбарымыз арқылы. Алла сол үшін жіберді, арамызда жүреді, содан сұрайды. Не істеді бұл қолдар? Фахуар рақиб алал ибад, қолдарға бақылайтын, қарайтын. Қала Аллаху тағала: факайфа иза жи'на мин кулли умматин би шахидин ва жи'на бика ала хаулай шахида. Ниса сүресі 41-ші аят. Қалай сені ана уммет үшін куәгер қылып, бақылаушы қылып әкелсек? Қалай болады? Немесе аятты кеңінен айтсақ, әрбір умметке бізге дейін өтіп кеткен Алла тағала куәгер деп келеді. Біз оны сабақта айтқан едік, айтылып та жатыр. Ал сол умметке куәгерлікті жасайтын біз боламыз. Енді осы куәгерлікті жасаған, осында мәртебеге ие болып тұрған бізге кім куәгерлік қылады? Кім бақылаушылық қылады? Кім айта алады? Мен бақыладым, мен куәгер бола аламын деп. Алла соны айтып тұр. Міне, уажи'на бика ала хаулаи. Куәгерлікті жасаған сол қауымға, сонда мәртебеге ие болғандарға сені куәгер қылып алып келем деген. Демек, пайғамбарымыз адамзаттың барлығына куәгер, бақылаушы. Келесі сипат есімі сайидуна садиқ, шыншыл, шындықты айтатын. Сенімді, әмин. Садиқ, шыншыл. Өтірік айтпайды ешқашан. Садиқ, өзі де, өмірі де, сөзі де, ойы да, тұрысы да, ісі де, барлығы садиқ, шындықты айтатын, шыншыл. Сол келесі сипаты есімі сайидуна мусаддиқ саллаллаху алейхи уассалям. Мусаддиқ, сондай-ақ мусаддақ. Демек, ол Раббысы тарапынан расталған, оны растаушы, бұл шындықты айтушы, бұл шыншыл деп оны сипаттаған Алла мусаддиқ болады Раббысы тарапынан. Яғни қуатталған, сипатталған Раббысы тарапынан, сондай-ақ жаратылыс тарапынан, біз тарапынан, яғни үмметі тарапынан ол тағы расталған. Қай мағынада? Оған сенгенбіз, ол шындықты айтқан, ол шындықты жеткізді, шыншыл деп бізді айтқан. Сонда Раббысы тарапынан қолдау алған, жаратылыс үммет тарапынан расталған. Екі тараптан да пайғамбарымыз мусаддиқ, сондай-ақ мусаддақ. Келесі сипаты сайидуна сыдық. Сонда шындықтың көзі өзі. Қай мағынада? Пайғамбарымыздың өмірі, өзі, болмысы, тәні барлығы шындық, сыдық. Бастауы, қайнары, негізі, көзі шындықтың өзі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Соңғы бүгінгі есім сайидул мурсалин. Елшілердің төресі. Сайидул мурсалин. Сайидул мурсалин. Елшілердің төресі, мырзасы. Оған қатысты
Бұхариде келген, басында айтып кеттік. Ана сайиду валади адам вала фахра. Адам баласының, төресі, адам баласының мырзасы менмін, оны мақтанбаймын деген. Демек, елшілердің пайғамбарлар елшілердің ішіндегі төресі, мырзасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.